Қытайда жеті ай орындыққа таңылған қазақ. Тарбағатай аймағы Дөрбілден ауданы Күрт ауылы Жиек қыстағының қыстақ бастығы 1977 жылы туылған Роман Жарқынды 2017 жыл 20 қараша күні Дөрбілден ауданы орталығында машинасына заправка жасап жатқан жерінде Қытай сақшылары ұстап алып кетеді. Роман Жарқын осы кеткеннен мол кетеді. Артында кәмелетке толмаған екі баласы менен әйелі кәрі шешесі қалады. Олар Қытай жағынан сұрастырса білмейміз деп жауап береді. Зұлым Қытай Роман Жарқынды осы ұстаған сәттен бастап қол аяғын кісендеп тергеу изоляторіне алып барып жеті ай бойы босатпай қара орындыққа таңып тастайды. Роман Жарқынды Қытай сақшылары ұстаған кез қараша айы болғандықтан жеңілдеу киініп жүргендіктен қытайлар сол жұқа киімі менен қысы бойы кісендеп темір орындыққа таңып бір сағат бір күн жерге түсірмеген. Суық жерде жұқа киімменен темір орындыққа жеті ай таңылған Роман Жарқын қатты ауырады. Оның бұл қалын көрген сақшылар Роман Жарқынның мойындағы шынжырын алмай, қол аяғын кісенде келген күйі басына қара дорба кигізіп Дөрбілден аудандық орталық емханаға алып барады. Роман Жарқын бәлисадада жатқанда қол аяғы кісендеп мойындағы шынжырды алмай жатқызады. Көкжелкесі қатты жара болып кеткен Роман Жарқын Қытай сақшыларына мойындағы шынжырды алыңдаршы деп жылап жалынады. Оның ауыр жарақатта шыдамай жатқанын көрген Қытай сақшылары Роман Жарқының мойындағы шынжырды әрең босатады. Өкпесі ауырып бәлнисаға жеткізілген Роман Жарқын осы бәлнисада 20 күн ем қабылдайды. Қытай Роман Жарқынды осы ауырғаннан кейін оны Дөрбілден аудандық концлагерьге жеткізді. Жеті ай бойы шынжырлап қара орындыққа таңылған Роман Жарқын концлагерьге келгенде шіркін най өз үйіме келгендей болдым ғой. Жамбасым жерге жер іскейтін болған қандай жақсы деп қуанады. Сөйтіп концлагерьде 8 ай жатқан Роман Жарқын тағы ауырып бәлнисаға түседі. Дәрігерлер Роман Жарқынның туберкулез ауруына шалдыққанын анықтайды. Осы 8 ай концлагерьде жатқан Роман Жарқынға анасы менен және әйелі менен екі ақ рет жолықтырған. Соңғы рет анасы менен жолыққан Роман Жарқын анасына қарап, анашым берік бол, өзіңе қара, екі балама жарыма бас бол, мен бұл сапардан тірі оралсам кезігеміз, болмаса бақи да жолығамыз, қош бол дейді. Роман Жарқынның ағасының Қазақстандағы тұратын қызы Жайна Нұрлан қызы осы оқиғаны шетел журналистеріне жылағанда етегі жасқа толып баяндап жатқанда оны естіген. Ол жердегі халықта жыламаған жан қалмады. Зұлым Қытай Роман Жарқынды туберкулез ауруына қарамай 3,5 жылға соттап жіберген. Жайна Нұрлан қызы зар еңіреп жылап тұрып, денсаулығы сондай жақсы адам 1,5 жылда туберкулез ауруына ұшырады. Енді ары қарай 3,5 жыл ішінде Қытай құрығынан тірі шығатынына күмәнім бар деп өксіді. Қазір Роман Жарқынның артында қалған кәрі шешесі жылай-жылай бір көз көрмей қалған. Мен Жайнадан бұл кіші әкеңді қытайлар қандай күнә мен ауыр жазалаған деп сұрағанымда көз жасы төгіліп егілген Жайна Нұрлан қызы еш кінәсі жоқ. Ауылдағы мешітке көмектескенсің,
жума намазга баргансың деп кинә тагып отур деп өксүп жылап алды. Мине сумдук. Мине фашистик. Зулум Кутай кайран казакты өстүп сорлатып жатыр. Құрмет пен жазушы Құнанбай Байженұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.